Кәсіпкерлер палатасы құрылғаннан бастап прокуратура органдары кәсіпкерлер құқығын қорғауда басты серіктеске айналған. Бүгін Байзақ ауданында өткізілген ортақ іс-шара осыған дәлел. Жиынға ауданның бірқатар кәсіпкерлерімен қатар төтенше жағдайларды басқару органдары, газ мамандары, жер инспекциясының өкілдері мен шалғай елді мекендердің әкімдері де қатысты. Себебі жеке кәсіпкерліктің заң шеңберінде құқығы қорғалуы бәріне ортақ проблема. Егерде бір қандай да бір отандық тауарлар өндіру бойынша жұмыстарын істеп атқан болсаңыздар, бізде арнайы осының тізімі құралып отыр. Бұл тізімге кірілген әрбір кәсіпкерге біз өзіміз қолымыздан келгенше әкімшілік бар және басқа да мемлекеттік органдар бар тарапынан көмектесуге дайынбыз. Осы сізде келісім шарт бар ғой, монополиспен отырған РЭСпен біргеші. Сол жерде осы жаңа пункттың бәрі көрсетілген. Егер ақау болған жағдайда немесе басқа да бір не болған жағдайда олар жаңағы сіздер бұл келісім шарт негізінде реттелу керек бұл вопрос. Аудан ауыл тұрғындары да жеке кәсіптерін жүргізуде кездесетін кедергілермен бөлісті. Мәселен, Үлгілі ауылының тұрғыны Қарлыға Сатыбалдиева биылғы жылы Талас өзенінің тасығанынан маусым шілде айларында жеке шаруа қожалығын су шайып кеткен. Қазған құдығы да бірқатар сиырларды суға кетіп, біраз шығынға батқан. Бүгінгі күні өзен суы жеке кәсіптердің жеке меншігіндегі жерге 30-40 метр кіріп тұр. Енді өзен ағысы баяулап, су мөлшері де азайды. Енді шығынды кім өтейді? Талас арнасын қайта орнына кім бұрады? Арыз жазып маған материалды көмек беріңіздер. Сол Талас өзенінің арнасын қайттан өз арнына қоюға жәрдем беріңіздер дегенімде, ол кісіден маған отказ келді. Себебі ол жер сіздің жеке меншігіңіз, өзіңіздің күшіңізбен өзіңіз орнына қойыңыз деген. Жер менің жеке меншік болғаныменен Талас өзені менің жеке меншігім емес. Суға ағып кетті. Сол сиырым ағып бара жатқан кезде жаным қиналғандықтан МЧС-ке звондағанымда МЧС-тің маған берген жауабы: біз малды құтқармаймыз. Малды өзіңіздің әкімшілігің айтып құтқарып алыңыздар. Біз тек қана адамды құтқарамыз деп маған ешқандай жәрдемге келмеді. Жалпы жиын соңында аса күрделі заң бұзушылықтар байқалмады. Тек екі ғана мәселе егжей-тегжей қаралды. Алдағы уақытта жауапты мамандар кәсіпкерлердің көкейінде жүрген көп сауалына толыққанды жауап беретін болады. Кәсібінен нәсіп тауып жүргендердің құқығы заң аясында қорғалып, енді олардың еш кедергісіз өз істерін дөңгелетуіне негіз бар. Ақбота Қайнар, Серік Тәжбаев, 77 News, Байзақ ауданы.